Барлықтарыңызға сәлем. Бүгінгі біздің тақырыбымыз сандар мен әріптер. Бұл сандар мен әріптерді жалпы нені білу керек? Жалпы бір әріпке бір цифр сәйкес келеді. Егер де сізде бір сөз беріліп тұрса, сол сөзге байланысты сол сандар тізбегі беріледі. Сол әріпті, мысалы, 5 сан берілсе, 5 әріпті сөз беріледі. Бірінші мысал, бізде масақ, батыл, қанат, қатал, мысал деген 5 түрлі сөз берілген. Екінші жағында осындай 5 түрлі сан беріліп тұр. Жаңа айтып кеткендей, бір әріп бір цифрға сәйкес келеді. Бұндай сәйкестендірулердің барлығы 2 түрлі амалмен шығады. Сізге қайсы ыңғайлы, сол амалды тапқаныңыз дұрыс. Егер де 2 амалды бірдей үйренетін болсаңыз, сізге тіпті жақсы. Бірінші амал. Біз білеміз, жаңағы бір әріпке бір цифр сәйкес келгендіктен, соңында тұрған мына 5 әріпке соңында тұрған 5 цифр сәйкес келеді. Демек, менде Л, Л, Л деген 3 әріп сәйкес келгендіктен, бізге 2, 2, 2 деген сәйкес келеді. Бізге қатал деген сөзді табу керек. Демек, Л деген әріп бізге осы жерде сөз керек болады. Демек, мен жауаптан 8-бен аяқталатын және 9-бен аяқталатын жауапты алып тастаймын. Енді келесі, сонда менде 2, 2, 2 деген сандар ғана қалды. Келесі, осы Л, Л, Л деген әріптердің алдында 2 А және 1 А тұрғанын көреміз. Ал бізде А тұрғандықтан қатал деген сөзінде. Демек, 7 мен 7 бірдей болғандықтан мен 6 деген жауап алып тастаймын. Өйткені ол бізде А деген әріпке сәйкес келеді. Келесі әріп, ол бізде 2 Л мен А мен А, Т мен Т, С мен С сәйкестендіріп қараймын. Бұл жерде бізде сәйкестендіруде уже келесі амалдарды осы жалғастырасыз. Ал екінші амалы мынадай, ол логикалық амал. Логикалық амалы ол, мысалы, сізде А мен А бірдей болғандықтан, ортасында екі жағында, Т-ның екі жағында А мен А бірдей болғандықтан, қатал деген сөзде, сіз осы жердегі мына 2 мен аяқталатын санның ішінде, екі жағынан бірдей аяқталып тұрған мынау 7 мен 7 ғана. Сондықтан жауапта 97872 деген жауапты белгілейсіз. Демек, қайтадан түсіндіремін. Соңынан бастап, бірінші салыстырып көресіз. Егер де салыстыру реті ыңғайсыз болатын болса, екінші амалға көшесіз. Екінші амал логикалық амалы. Сізде жаңағы 2 мен 2 мен аяқталатын мына 2 сан қалды, А мен А бірдей болып қалды. Сіз келесі цифрларды, келесі әріптерді салыстыра алмағандықтан екінші амалға көшесіз. Екінші амал ол логикалық амал. Ол А мен А бірдей болғандықтан сіз А мен А бірдей, 7 мен 7 бірдей деген жауапты белгілейсіз. Демек, бірінші жауап қатал деген сөз мынаған сәйкес келеді. Да, екінші мысал. Кен 103-ке, шал 452-ге, хат 927-ге тең деп айтылып тұр. Бізге Алаша хан деген сөздің цифрларын қою арқылы қанша санға, қандай санға тиісті екенін табуыңыз керек. Бір әріп бір цифрға сәйкес келгендіктен К 1-ге, Е 0-ге, Н 3-ге, Ш 4-ке, А 5-ке, себебі А 2-ші тұрғандықтан 5-ке, Л 3-ші тұрғандықтан 2-ге. Х бізде 9-ға, А 5-ке, Т 7-ге тең. Демек, Алаша хан сөзінің ішіндегі А-ның орнына апарып 5-ті қоямын. Да, Л-ның орнына апарып 2-ні қоямын. Да, Ш-ның орнына апарып 4-ті, Х-ның орнына апарып 9-ды, Н-ның орнына апарып 3-ті. Демек, бізде мына сан шығады. 52, 54, 59 және 53 деген сандар шығады екен. Үшінші мысал. Көкшетау қосылған көксерек тең болады көксет. Бізге табу керек құлпынай қосылған қызғаныш, осы сөздің қосындысын табу керек. Бұндай сөздерді қосқан кезде бірінші амалда қандай амал екенін тауып алыңыз, екінші амалда тап сол амал қолданылады. Демек, көкшетау деген сөздің ішімен көксеректің ішіндегі әріптерін қосып, сізде көксет деген сөз шығатын болса, егер де мен К, Ө деген әріпті бастапқы бірінші сөзде К, Ө екенін көріп тұрмын. Демек, біріншісінен 2 әріпін, екінші сөзден К, С-ны, міне, екінші, үшінші және төртінші әріптерін алған, бесінші, алтыншы әріптен біріншіден Е, Т деп алған. Демек, бізде көксет деген сөз шығып тұр. Енді құлпынай мен қызғаныштың ішінен тап солай. Бірінші Q, Ө, екінші сөздің ішінен З, Г, біріншісінен қайтып А, Н. Демек, бізде толығы мен құзғын деген сөз шығады екен. Жалпы, біздің сабағымыз осымен аяқталды. Сау, саламатта болыңыздар.